Үлкендер үстіге киген киімде адам бейнесі болса, оны киюден тыятын. Мұның ислами астары бар ма? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах вассалату аля набиина. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүйреті бар және итібар үйге періште кірмейді деп айтқан сөзі бар. Яғни, тірі жанның бейнесі болған үйге періште кірмейді деп түсіндірген. Сондықтан киімде болсын немесе үйде болсын, мейлінше сүйреттер аз болғаны дұрыс. Сол біздің ата-бабаларымыз ол сөздер тектен тек айтпаған. Бірақ дегенмен де намаз оқитын кезде ол мүлдем бейне болмаған жақсырақ. Ал енді кейбір бейнелерге түбегейлі тыйым салынады. Кейбір бейнелерге әдеп үшін сол мейлінше мұсылманшылық қағидаларды жоғары ұстаған үшін бейнесі жүрсе рұқсат жақсырақ. Ал енді кейбір бейнелерге түбегейлі тыйым салынады. Мәселен, арсыздық, бейәдеп сондай бейнелері болса, қазір кейбір жастардың жаңағыдай бүкіл денесін, тұла бойын қамтып тұратын бір қыздың ерні бейнеленген киімдер бар. Немесе жаңағыдай жартылай жалаңаш әншілердің, спортшылардың немесе сондай жастар еліктететіндей, жастар соны алып киюге еліктететіндей сондай жарнамалық түрде жасалған заттар бар. Мен соның бар, ол күнә болып саналады. Одан бөлек, мәселен, кейбір бейне болмаса да, ол исламға түбегейлі жат атрибуттар болуы мүмкін. Мәселен, крест, немесе Будданың бейнесі. Ол бір-бір қарағанда бір шетелдің бір сырт әлемдегі бір кең танылған бір мәдениеттің бір көрінісі секілді болуы мүмкін, бірақ дегенмен ол жаңағыдай басқа діннің атрибутикасы болғаннан соң ол тыйым салынады. Одан бөлек кейбір заттар бар, мәселен, бейнеде болмауы мүмкін, ол тірі затта болмауы мүмкін, бірақ ол оған да тыйым салынады. Мәселен ки, қазіргі таңда әлемдегі үлкен сондай брендке айналған ішімдіктер бар. Сол толығымен жастардың жейдесін қамтып тұратындай сондай шөлмектердің бейнесі бар заттар бар. Ол жалаңаш қыз да емес, басқа діннің атрибутикасы да емес, бірақ дегенмен ол харам дүниенің жарнамасын адам өзі арқалап жүреді. Ол да тыйым салынады. Жалпы шариғатта не нәрсені тыйым салса да, оған белгілі бір мақсатпен, мұратпен, оны имани тұрғыдан, тәрбиелік тұрғыдан, моральдық тұрғыдан кереғар болған кезде ғана тыйым салады.